Әлесте ғой ескі пеш, ескі шам, көсеуменен тіреуші едік пештің аузын. Сол пештің түбінде өскен ұл қыз бүгін қаладағы пәтерге көшті зәулім. Пеш алдында жиналған есті отын көп, сол пеште жанды қыстың көпке жындып. Бәріміз де өстік қой бала шақты, ескі пештің пісірген кеспесін жеп. Ескі пештің пісірген кеспесін жеп. Таң атай тоңазып кетпесін деп, балаларға қысқызар өтпесін деп, анам байғұс жүретін балалардың көрпесін қымтап су өтпесін деп. Анам байғұс жүретін балалардың көрпесін қымтап су өтпесін деп.